Қызылордада мас күйде көлік мінген жүргізуші полиция қызметкерін қағып кетті. Жарақат алған тәртіп сақшысы қалалық аурухананың жансақтау бөліміне жеткізілді. Жол ережесін бұзған жүргізушіні патрульдік полиция тоқтатуға әрекет еткен, алайда ол ескерту делемеген. Қосымша көмекке шақырылған тағы бір полиция жасағының қызметкері көліктің алдынан жаяу шығып тоқтатпақшы болған, бірақ жүргізуші тәртіп сақшысын қағып кеткен. Күдікті ұсталып, автокөлік айып тұраққа қойылды. Тергеу амалдары жүргізіліп жатыр.